алейкум, сағылы сәржелеріміз эфирде хаберлер вақыты бүгін программымызда. Дешатлы қаза, Ахмежит кефе елу үстінде қаза юз берді. Нәтижеде 3 адам елак oldu. Ялтаның дағларында қаяға тұрмашув бойынша Кубок Дружбы адлы ярышының неф бетеке сефері олып кешті. Скалолазание – это вид спорта не для слабых духом людей. Сегодня спортсмены соревнуются в лазании на скорость. Қырымда ерлешкен мұсафыр ханелерінің сайыплері Booking.com бойкот илан етмеге істейлер. Бұл себептен Қырымда турист сайысы азлашыр екен ма? На мой взгляд, Booking – это просто мошенники, европейские или какие они, я не знаю. Естественно, работать я с ними категорически отказался. Қырымда шефтали жиылув мевсімі башланды. Бұл ел насыл береке жиылды. Вот этот персик, он где-то будет стоить в пределах 20 рублей. Ахмежит кефе yolu üstünde араба қазасы олып кешті. Нәтижеде 3 адам, оларның сырасында 11 айлық бала елек олдылар. Екі енгіл арабаның чатышмасы Крымская Роза қою янында олып кешті. Бұл ақта Қырым Жемхуриеті бойынша çalışқан ішкі ішлер назырлығының матбуат қызметінде хабер еттілер. Елек олғанлар сырасында 43 яшлы айдавжы, 44 яшлы yolcu ve 11 айлық бала. Bir yolcunu хастаханеге еткізділер. Екінші арабаның айдавжысы зарар көрмеді. Украин ватандашы Қырымға патронларынан кірежек олған. Матбуат қызметінің білдіргеніне көре патронларны бұл адам өз түфегі үшін кетір екен. Бұл қанун бозуджыға қаршы қошма тешкірувлер япылып, патронлар экспертизаға yollanıldı. Сотрудниками пограничного управления в отношении гражданина Украины организовано проведение дополнительных проверочных мероприятий, в ходе которых выявленные предметы в присутствии понятых изъяты и направлены на экспертизу. По результатам проведенного исследования будет приниматься решение о применении в отношении указанного лица мер административного воздействия. Ақярда Арби флотының байрамы қайт етілежек. 29 июль күні бұл байрамда 30 дане Арби гемі штырак етежек. Адетузе денізжілер Андреевский байрақыны көтережеклер. Серджілер Арби флотының күшіні көстерген 18 нумайыш бақажақлар. Байрамнан соңына есе серджілеріні суп үстінде шадырван ве буксир қайықларының ойыны деген нумайышлер беклей. Нахимов адына мейданында Силяве Арби әлетлер де көстерележек. Күн соңына концерт ве салютлар olacak. Rusya regionlarının inkişafı Moskvada hükümet komisyasının oturuşu olup geçti. Oturuş iştirakçıları bergi imtiyazları obyektlerge ten büdjet ayırımlarına ve Rusya'nın episi regionları milli leyhalarda iştirak etmeleri gibi meselelerini müzakere ettiler. Bu hafta Sergey Aksyonov bildirdi. Хотел бы отметить, что мы с вами находимся на очень важном этапе развития. Вы знаете, что в соответствии с посланием президента и на основании указов президента о региональном развитии, о стратегических целях, у нас вот сейчас в короткий период до 1 октября мы должны будем сформировать ряд стратегических документов. Rusya президентінің майыс емерлеріне бинайын милли лейхаларны еріне кетірмек үшін 8 триллион рублей айрыла біле. В указе президента о региональном развитии основные принципы заложены. Нам здесь нужно исходить из этого. А главный принцип – это выравнивание в социально-экономическом развитии, это сокращение сегодня разрывов, скажем, в обеспеченности, инфраструктурой, уровне жизни. Вот это тоже стратегический вопрос. Қырым журналисті Лиля Буджурованы Кенеде Украинаға қаршы ханлік япқанында қабатладылар. Бұна себеп оны Москваға барып келмесі олды. Ишсімайы ағыларда Қырым татар фаалінің Ахмежит Авалиманында япқан фотосыны мүзакер етелер. Бұл фотода Русияде ясақланған межлис азаларындан бірі Авалиманының яны терминалында шыққан. Онында Украина қанунларыны бозғанында қабатладылар. Буджурованың Москваға барып келмесіні интернет қолданıcıları эмоциональ шекілде қабыл еттілер. Қанунсыз ерде чөплік атылмасы незарет алтында. Ахмежитнің мемуриет техник незареті департаментінің қадимлері полис мемурларының бірлікте геже рейдіні кешірділер. Бұл іш нәтижесінде бірқач қанун бозулар белетілді. Құқық бозжыларға мемури протоколлар тізілді ве 1000 рублеге қадар пара жемерелері yazıldı. Это все будет постоянно, до улучшения ситуации. То есть я думаю, что народ должен привыкнуть уже к этому, что в городе должно быть чисто.
Қарасу базары янында тапылған қобаның ішінде қадими инсан излеріні тапылмады. Алемлер араштырма нәтижелеріні ачықладылар. Оларның қайт еткенлеріне көре археологлар үшін бұл ер мерақлы дегіл. Ама ишлер девам ете, мутехазыслар шымды қобаға олған қадими кірішіні қадыралыр. Белгі де айны бұл кіріш янында қадими инсанын яшаған, яда бұлынған еріні тапмаға мүмкін олур. Қобанен алып барылған ишлер ел құруджылығына ичте кедер етмей. Қырымда ерлешкен мұсафыр ханелерінің сайыплері бұл кенге байкот илян етмеге істейлер. Беле олғаны кібі бұл популяр сайт сесленувлер қалдырма имканлары yok етті. Ажба бұл себептен Қырымда турист сайысы азлашыр кенмі ве дүнияның бұйықтен бұйық сервислерінің санкциялары Қырымға насыл тесір еткені бұл ақта тәфсілетлар бізім левхамызда. На сегодняшний день загрузка комплекса составляет 99%, и спрос продолжает расти. Люди с удовольствием едут в Крым. Қырымның ең балабан мұсафырханесі топма толу. Ярмадамызның күне шалтында қызынмақ үшін сыралар тізіле. Чоқтан берле мұнда yaşаған сәкенлер совет девірні хатырлайлар. О заманлары да мұсафырханелерде ратланғанлар толу олайды. Ама шымды о заманын шифаханелерінің еріне 5 йылдызлы отеллер açылған. Венда инсан аз дегіл. У меня вот ностальгия. Я же еще советское время здесь. Маша, я думаю, тоже тебе понравилось? Да, очень. Маше тоже понравилось. Здесь атмосфера хорошая и море. Қырымда дүнияның ең балабан интернет ресурсының санкцияларына азыр едлер. Да 6 ай велсі Booking керлі мұсафырханелеріні хужур бір шекілде жазалады. Яни мұсафырханеде бір ода айыртып сақламақ үшін Қырымға келме мақсадны еледі туристик дегілде ішнен деп белгілеме керек еді. Енді есе комментарий весесленувлеріні де имкансыз еттілер. Booking проиграет, потеряет больше, чем... 100% потеряет. Иначе бы они бы и продажи бы остановили. Они же не остановили их. Они оставили продажи. Теперь только единственное, нужно обязательно ставить галочку. Не забывайте. Ербір оданын айыртып сақлануындан сайтының сайплері оданын фиятындан 20%-ға қадар кәріні өзіне қалдыралар. Ресми мәліматларға көре бұл сене Booking арқалы Қырымдар атламақ үшін 100 бенден зияде істе қалдырылғандар. Вешімді боле белер ақыптен құртылғанлары үшін чоқысы мемнун. Отзывы – полезная вещь, но не первоочередная. К тому же их можно почитать и на других крупных международных каналах. Пока не стоит говорить, скажется ли новый запрет на размещение отзывов об отелях и на их заполняемости, и тем более на турпотоке. Но со стороны Министерства курортов и туризма Республики Крым мы бы рекомендовали объектам размещения искать альтернативные источники продвижения. Туристлернен ве мұсафырханелер арасында аражилар ер вақыт чоқ ола. Ама меселе алыштада ерлешкен күчік отель сайбына олар ичде керекмей. Чүнки оның мұсафырханесінде олған 9 ода бойледі ер вақыт толы оладыр. Адамлар бір-біріне хабер етіштірелер. Бұл чешіт интернет ағларындан да яқшы. Ве кімсеге файыз төлемек керекмей. На мой взгляд, Booking — это просто мошенники. Европейские или какие они, я не знаю. Естественно, работать я с ними категорически отказался. И для малых отелей желаю всем того же. У нас сегодня есть масса фирм, очень большое количество фирм, из которых можно выбрать. Booking сайтында Қырымдан 23 бин объект қайдетілген. Оларны бұл сайт арқалы айыртып сақламаға мүмкін. Ама балабан мұсафырханелерінің сайыплері ресурсқа жанлары ағыртқаны белі. Чүнки олар сайттан умумен рет етіп, өз Қырым ресурсыны мейданға кетірмеге планлаштыралар. Ахмежите кенеде апталық темізлік акциясы кешті. Бүгін Гурзувскадан Стевена соғығына қадар ер темізленді. Акция іштиракчылары 100-ден зияде Краснодар ішкі ішлер Назырлығы университетінің курсантлары. Мы по четвергам объезжаем город, делаем фотоотчет, получаем фотоотчет от структурных подразделений, которые задействованы, и обсуждаем этот вопрос и планируем на следующую неделю, что мы будем осуществлять в рамках этой бессрочной акции. Бүйік Ялтаның дағларында қаяға тырмашув бойынже Кубок Дружбы адлы Умумрусия яшлар ярышының невбетеке сефері олып кешті. Ярышқа спортчылар Русияның чешіт кошелерінден ве құмшу жұмхуриетлерінден келділер. Эпысы олып 300-ден зияде инсан. Қайға тырмашув тақымларының эпысыне онларнен метр юксеклігінде ерлешкен ағыр маршрутларына ашмақ керекеді. Тәфсілатлы Жайшы Шулакованың левхасында.
Коркуны енмек, ақлында маршрутны тізмек ве ені сасы доғру старт алмақ. Тик тұрған қаяға қаршы адымламақ. Бұшейлерден ярышның нәтижелері бағлы. Қаяға тұрмашу спорт чешіті қорқақлар ішіндегіл. Бүгін спортчылар тезлікте ярышалар. Маршрутның юксеклігі 15 метрден зияды. Баяғы қиын. Лазание немножко отличается. У мужчин оно более динамичное, жесткое, у девушек оно более пластичное, такое эмоциональное. Но в то же время смотреть приятно что и то, что другое. Но, вы понимаете, бег по вертикали, в общем, вот такой вот, это, конечно, вообще очень завораживающий момент, потому что все люди живут, как говорил мой тренер, в двух измерениях, широта и длина, а мы еще вот в третьем высота. Қаяға тұрмашувда Кубок Дружбаны әлді етмек үшін ярышларға Русияның 25 регионындан спортчылар келді. Ондан да башқа Ақ-Русияден ве Луганск ве Донецк халқара жұмхуриеті деген ерлерден де спортчылар бар еді. Бұл 300-ден зияды инсан. Қиын маршрутларда тұрмашувлар кереде қалды. Енді әркез өз сүратыны көстермек керек. Очень страшная трасса, просто кошмар. Динамика пластика маршрутны ақлында тута білмек. Бұшейлер қаяға тұрмашувда пек мұйымдыр. Бұл спорт чешіті сағлық үшін файдалы. Чүнки қаяға тұрмашувда әп күч ашырма әмді пластика межгулетлері бірлештірді. Нет ни одного скалаза, который не боится лезть. Ему по-любому страшно, но в этом вся и суть. Скалолаз, который поборол свой страх, он становится все сильнее, но при этом страх у него все равно остается. И при окончании прохождения трассы любой спортсмен получает от этого удовольствие и понимает, что он достиг того, чего он хотел. Қаяға тұрмашыв күчні координацияны, жесірлікні ве мақсаткерлікні инкишаф еті. Қаяға тұрмашқанда тек әлер ве аяқлар дегілді ақыл да чалышадыр. Вообще шикарно. Тяжело было? Трудность мне нравится больше. Өз қавсызлығыны сақында бұл спорт чешітінде қасеветленмейіп, қайда қасевет етежексін. Ама бұны ичде тұшынмемек керек. Чүнки қаяға тұрмашы башламаздан евел бір шейнің телюкесізлігі бақып чықыла. Веревочка идет через верхнюю точку страховки к страховщику. Я лезу наверх, он выбирает веревочку, меня страхует, не дает мне упасть на землю. Қайға тұрмашув олимпик темелі ве бұндан да ғайры ерлі спорт чешіті. Қырымның қая тұрманышлары Русия регионларындаки ең гүзел тұрманышлардан бірі екен. Бірінші ярышмалар мұнда да 70 ел евелесі кечірілген еді. Бүгінгі күнде қая тұрмашуы әм спорт, әмді актив ратланув чешіті оладыр. Айша Шулакова, Виталий Голубев, Миллет үшін Ялта шерінден. Қырымда Кения фортуна ихтималы илян етілді. Февкуледе назарлегінде сағанықлы яғмур ве күшлі ел оладжағы қында айтылар. Белі олғаны кыбы ярамадымызда ава вазиетіні кечкен автожума әртісі күні бозулған еді. Пек күшлі яғмурлар себебінден бір sıra соғақлар суға батқан еді. Электрика сөндірілген еді. Февкуледе назарлегінде сакинлеріні ве Қырым мұсафырлеріні төлікесізлік қайделеріне әрияет етмелеріне рижа етелер. Таврида yolunun құружилығында кезлевге кетежек yol чөзілуіні азырыла башладылар. Шымды теревлерінің темеліні қоялар ве топырақны көтерелер. Бұ yol пайтақның ішіндеке арабасы сайысыны азлаштырмаға ярдым етежек. Қатырлатамыз Ахмежит кезлев Мирна yolunun бірінші қысмы құружилығы бар де башлағаныды. О заман Радникова конының янында yol құружилығы да башлағаныды. Да япылажақ ішлер сырасында 4 yol чөзілуі, 6 уст кечет төлу, 3 yol уступия keçiti ve 45 сув буруларының ясылмасы бардыр. Таврида yolunun құружилары кефе янындаки уст keçitinin тартма ағачларының құрғысына башладылар. Ondan башқа Приморский кою янында 4 yolақлы уст keçitini ясап, суни ярылық үшін бағанықлар ерлештірелер. Бүтін ішлер график бойынша япыла, чезулевлер япылмасы yol құружилығының екінші басамағына кіре. Эпысы олып құружилығының бұл қысмында үш нақлия чезулеві япылажақ. Бөлелікнен Таврида трассасындан бірінші чезулев үстінден Приморский ве береговой колері бойлап, кефеге енген yol улажақ. Қырымда шефтали жиылуф мевсімі башланды. Мейвалар 2 hafta әртеже піштілер. Бұл елінің берекеті бақшыванларны қувандыра. Мұхбірміз София Шукурова Ахмежит районының ең яқшы агрокомплексінде болынды. Хороши цветы весной, я ликую синевой, я смотрю во все глаза,
ах, какая красота. Энді 3 жылдан берлі Людмила Толстолик түркі ерлап қоқылы шыралы шифталелеріні топлай. Айта озишіні севе хыйыншы йоқ. Пышкен мейваларыны бірден таны бір күнде қадын 300 кило топламаға ве оларыны сайлап айырмаға олуй. 1 кило үшін 5 рублей қазаны. Спеленький, что был. Если зеленый, вот мы оставляем, его видно сразу, вот видно. А так, вот дотрагиваешься, он прям сам падает в руки. 15 гектар территорияда шифтали ве нектаринлер осей. Мында мейванын ондан зейді чешіті осей. Бу ореховы, хырым фейерверки, гармония, алтын Москва ве америкалы Red Heaven. Сонкisi бақчыванлар ве муштарилер арасында популяр сайла. У нас его 1,5 гектара. Срок созревания получается где-то 3 декада июля месяца, 1 декада августа. Он высокоурожайный, этот сорт. Вот видите, он уже как бы на подходе. Буквально на вкус, вкусовые качества. Ну, здесь сказать, у нас плохих сортов нету, включая даже Red Heaven. Вкусовые качества здесь отличные. А это уже наш крымский персик, выведен в Никитском ботаническом саду. Посол мира отличается высокой урожайностью, транспортабельностью и размерами. Плод доходит до 200 грамм. Айны мында шифтали бақчасында топланған мейваларны инсанлар шекелге көре айырмаға ве хутуларға ерліштірмеге башлайлар. Тек сон шифтали алычылар үшін азыр. День много перебираем, по 2 тонны с лишним. Есть вот такой маркер, через который мы делаем сортировку. Вот. Каждая ячейка это 5, 6, 7, 8. Ну, мы уже определяемся как бы на глаз. Уже мы можем сортировать иногда без маркера. Джейма мевсімінде бақчада 100-ге яқын инсан чалыша. Эркун олар 2 тонна мейва топлайлар. Бір терек 20 килодан 50 килоға же шифтали бере. В прошлом году у нас не урожай был, а в этом году по сравнению с прошлым годом нормально. Планируем где-то около 50 тонн собрать. А ценовая политика у нас нестабильна. На сегодняшний день от 20 рублей до 50, так скажу, что с места, да, с поля прямо забирают. Хырым базарларында фиятлар алычыларны айретте қалдыралар. 1 кило шифтали үшін мында 70-тен 180 күмішке қадар сорайлар. Девочки, а персик почем? А сорта тут написан. Девчата, почему так дорого? Yüksek fiyatlarını satıcılar kiraga alınған palı yernen bağlaylar. Kameraga izat vermege riyet eteyler. Kırımda şeftali mevsimi sentyabr ayına kadar devam edecek. Sonra ise alma, armut ve yüzüm bereketine kuvanacağımız. София Шукурова, Дмитрий Низовой, Millet телеканалы. Şimdilik bu epi malumot, akşamlar rahat geçsin.